армысыз, спорт сүйер қауым, сіздермен Астана телеарнасында қазақстандық және әлемдік спорттағы басты жаңалықтар туралы күнделікті 5 минут айдары. Менің атым Нұрлан Нұрыш, біз бастаймыз. Қазақстандық теннисші Александр Бублик пен оның аттасы Александр Шевченко Францияның Монпелье қаласында өтіп жатқан жұптық сында өнер көрсетті. Бублик пен Шевченко кортта америкалық Эван Кинг Рис Талдер жұбына қарсы ойнап 6-4, 6-3 есебімен 2 сетте сенімді жеңіске жетті. Турнирдің 1-8 кезеңінде өткен ойын 1 сағатқа дейін созылды. Матчта қазақстандықтар 5 эйс орында 5 қос қателікке жол берген жайы бар. Теннис тақырыбын жалғастырамыз. Тағы бір отандасымыз Юлия Путинцева Таиландтағы турнирде алғашқы матчын өткізді. Путинцева тай теннисшісі тасапорын наклоны 5-7, 6-3, 6-2 есебімен 3 сетте тізе бүктірді. Тасапорынға туған жерінде ойнау жеңілірек болу керек. Путинцеваға бұл ойын оңай соқпады. Матч 2,5 сағатқа дейін созылды. Ойын барысында отандасымыз 2 эйс орындап 4 қос қате жасады. Құрғақ-құрлық еліндегі теннис турнирі жұрт назарын өзіне аудартатыны жасырын емес. Бұл жолда Аустралия 2024 ашық чемпионаты үлкен дулыға турнирлерінің ішіндегі ең көп көрермен қатысқан жарыс болды. Биыл турнирге 1,020,763 көрермен қатысқан екен. Жарыстың 7-ші күні көрермен саны көбейген екен. Теннис Аустралия бас директоры Крейг Тайли өткен турнирді тарихтағы ең үздік деп атады. Теннисшілермен жанкүйерлердің пікірі бұл турнирдің жоғарғы деңгейде өткенін растайды. Шынында да біз биыл өте көп жұмыс істедік. Кіл мықтылардан жиналған турнир 28 қаңтарда аяқталды. Ерлер арасындағы жекелей сында итальяндық Янник Синнер ресейлік Даниил Медведевті жеңді. Айта кетейік, үлкен дулыға турнирі қазақстандық теннисшілер үшін келте болды. Әйелдер санатындағы Қазақстанның бірінші ракеткасы Елена Рыбакина екінші айналымда ресейлік Анна Блинковадан жеңіліп қалды. Ерлер арасындағы үздік теннисші Александр Бублик бірінші айналымда үнді спортшысы Сумит Нагалға есе жіберді. X5-ті ойнауды бастау оңай. Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 үздік матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Және 5 миллион теңге сіз үшін тегін болуы мүмкін. Винлайн төлеміне кепіл болады. Футбол жаңалықтарына келетін болсақ, Қатардағы Әл-Джануб стадионында 2023 жылғы Азия Кубогының 1-8 финалында Өзбекстан құрамасы Таиландтың ұлттық құрамасымен ойнады. Қорытынды есеп 2-1 Өзбекстанның жеңісі. 37-ші минутта Әзизбек Тұрғынбоев өзбекстандықтарды алға шығарды. Таиланд үзілістен кейін есепті теңестірді. 58-ші минутта Супачок Сарачат ерекшеленді. Тең нәтиже ұзаққа созылмады. 65-ші минутта өзбекстандық Аббос Файзуллаев ерекшеленді. Өзбекстан құрамасы Азия Кубогының ширек финалында Қатарға қарсы ойнайды. Туманды Альбионнан келген хабарға ұссақ, Ньюкасл ағылшын чемпионатының 22-ші турында 3-1 есебімен Астон Вилланы жеңді. Қонақтардан Фабиан Шер 2 голдың авторы атанды. Сауысқандардың алғашы оны алаң иелерінің қорғаушысы Алекс Морена да көмектесті. Ол допты өз қақпасына салып жіберді. Астон Вилланың жалғыз голын Олли Уоткинсон салды. Ньюкасл 22 матчта 32 ұпаймен АПЛ кестесінде 7-ші орынға көтерілді. Астон Вилла 22 ойында 43 ұпаймен 4-ші қатарда. Алтын доптың егері Кәрім Бензема Әл Насырмен келіссөздер жүргізуде. Шабуылшы Әл Итихадтағы жағдайға наразы, сол себептен өзіне жаңа команда іздеуде. Естеріңізге сала кетейік, Әл Насырда Бенземаның бұрынғы командаласы Роналду өнер көрсетті. Жаңа тегін X5 ойыны Винлайн букмекерінен Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижелерін таңдаңыз, сонда 5 миллион теңге сіздікі болуы мүмкін. Винлайн қосымшасының X5 бөліміне кіріп, экранда көрсетілген ойындардың нәтижесін тапсаңыз, жүлде сіздікі ешкіманыңыз болмасын, Винлайн төлейді. Сонымен қатар 1 ақпаннан бастап Винлайн Ресей Премьер Лигасының қысқа кубы өтеді. Қайрат футбол клубымен және Винлайн компаниясымен бірге сіз Абу-Дабиге жолдама және бағалы сыйлықтар ұтып ала аласыз. Спорт әлемінен келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Жеңісті күндерде жүздескенше сау болыңыздар. X5-ті ойнауды бастау оңай. Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 үздік матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Және 5 миллион теңге сіз үшін тегін болуы мүмкін. Винлайн төлеміне кепіл болады.